Жаң өзіңіз айтқан Қазақтың бір 30 жылдық өміріндегі басқаша бір сапа деп айтуға да болады шығар. Бір басқа уақыттың белдеуіне өткізген дүниенің бірі бұл қаңтар оқиғасы. Ал енді қаңтар оқиғасы расымен де осы 30 жылдық белгілі бір шерін алаңның сыртқа шығуыма, пісіп жетілуіме деген бір эволюциялық тұрғыдағы бір ахуал болды. Оған енді әлеуметтанушылар әлі бағасын беретін шығар. Сол қаңтар оқиғасы жаңа Қазақстан деген ұғымды алып келді. Мысалы, біздің саяси корпустың қазіргі оған беріп отқан жекелей анықтамасы жаңа Қазақстан құрамыз. Қаңтар оқиғасынан кейін айтылған лозунг. Енді қазірде біліп отырсыз, әлеуметтік желі болсын, бақ беттерінде болсын, кішкене скептицизм де бар, сенбеу де бар. Өйткені ескі кадрмен, ескі түсінікпен ол қалай жаңаның күні шығады, қалай жаңа күннің шапағы шықпақ дейді. Жалпы енді сіз әкімшілік салада осы саяси корпустыққа еңбек еткен, оның ішкі ахуалын білетін адам ретінде сұрауға хақым бар ғой деп ойлаймын. Жалпы өзгерту үшін енді осы жаңа Қазақстанның нақты шынайы жаңа түсінік, жаңа сана әкелу үшін қандай модель болу керек? Осы құрылысқа өзіңіз де ішінде жүргендіктен атсалысып жүрген азамат ретінде нені көріп тұрсыз? Біз нендей жолды таңдауымыз керек? Жаңағы жаңа түсінікпен нақты беттесу үшін, жаңа бюрократияны жою үшін қандай қадамдарға баруымыз керек? Парламенттік бір өзгерістер жасаймыз ба, үкіметтік па, білмеймін. Сіздің өзіңіз ше, сіз түйген қандай бір пайым бар? Менің көзқарасымда енді жақында президент өзінің өкілеттіктерін жартысын парламентке берді. Яғни біз жартылай Еуропадағы парламент шешетін мемлекеттік билік, парламент шешім шығаратын билікке келуіміз керек. Бұл дәл қазіргі уақытта ең бірінші біз мемлекеттік биліктің мына құрылымын өзгертуіміз керек. Жаңа бізде бөлімнің бас маманы, бастығы үш адамға бір бастық, орынбасарлар көп. Әкімге жеткенге дейін қаншама сатыдан бізде мемлекеттік биліктің тармағы өте көп. Бұны президент те осы былтыр алдыңғы жылдар көп айтты. 90 мыңға жуық мемлекеттік қызметкер бар. Бірақ қысқартулар жүргізілді. Бір екі жыл бойы қысқарды, 25% азайды. Бірақ жаңағы осы құрылымды сәл азайтып, біз мына Еуропадағы үлгілерге қарай көшу керек. Яғни бір жерге мекеменің басшысы болып келген адамға 3-4 орынбасардың не қажеті бар? Шағын, өзі көріп жүрміз көп жағдайда, шағын бір мекеменің 3-4 орынбасары болады. Сонда директор немен айналысады? Егер басшы қойдың ба, сол жұмыспен тікелей өзіміз айналысу керек қой. Міне сондықтан да осы құрылым жағынан біз мына кеңестік, бізден қалып болған осы құрылымды өзгертуіміз керек міндетті түрде. Екіншіден, бұл мемлекеттік қызметке келу мен кетудің бір нақты талабы жоқ. Емтихан арқылы кіру керек дейді, енді оны да біз талай өтіп жүрдік. Енді оның да заңға өзгерістер өте көп, өзгеріс енгізетін жерлер, тұстары көп. Мемлекеттік қызметкер деген бұл мемлекеттің бүкіл биліктің бетпеделі әрқайсысы. Бірақ өкінішке орай қазіргі орын алып жатқан жемқорлық салалары болсын, немесе бір мемлекеттік қызметкерлердің қоғамдық орында да халықпен кездесулерінде өз ойларын айта алмай, немесе өзінің ана тілін білмей, мұны әлеуметтік желіден көріп жүрміз ғой, мысалы халықтың бір теріс пікірін қалыптастырып жатыр. Бүгінгі сөзіңіз білейін, 30 жылдықтың көлеміндегі негізгі биліктің ассоциациясы билікке барма былғанасың, билікке барма жемқорлыққа байланасың. Билік керісінше негізінде билік жаңағы нақты демократияның негізгі мақсаты халыққа қызмет істеу, халыққа қызмет істеу құралы. Арман мұраттарыңды заттандырудың, халықтың ұлы арманын кәдімгідей заттандыру. Абайдың арман мұратын, алаштың мұратын заттандыру үшін бұл кәдімгі инструмент қой, құрылым. Ал бірақ есесінде бізде билік кірленетін, былғанатын, иә, жолама ертең былайша айтқанда бір зияттан шығатын, адамдықтан шығатын бір не ретінде қалыптасып қалды. Деградация бар кәдімгі билікте. Бар, бар. Ол рас. Енді биліктен, жалпы мемлекеттік қызметке келуден қорқудың қажеті жоқ. Мен өз басым 17 жылдай мемлекеттік осы қызметте түрлі салада жұмыс істедім. Бұл керісінше
Егер де жаңағы мен айтқан принциптерді ұстанатын шенеунік үшін өте қызықты жұмыс. Мен аудан әкімінің орынбасары болып та қызмет істедім. Халықтың ішінде жүрдім. Халықпен араластым. Олардың не айтқысы келіп тұрғанын мен алдынан біліп тұрдым және соған сай әрекеттер жасадым. Өкінішке орай ол халықпен кездескісі келмейтін, есіктерін тарс жауып хатшысы арқылы кіргізбейтін әріптестерім де болды. Міне соңғы кездегі жиі орын алып кеткен жаңа жемқорлық оқиғалары дейміз. Әр түрлі бұл мемлекеттік имиджге көп нұқсан келтірді. Көп нұқсан. Халықтың көзінде мемлекеттік қызметкер деген бір шетімде сондай есептелді. Шын мәнінде мемлекеттік қызметте қазіргі уақытта кім істеп жүр? Мен өзім практикамнан айтар болсам, өте мықты білімді азаматтар өте көп ол жерде. Жаңа біреуінің ата-анасы мүгедек, ауру, көбінің баспанасы жоқ, ипотекада, қарызда, жалақыларының өзі қазіргі талапқа сай емес, қоғамдық талапқа сай емес. Сонда да айтып, олар ешқайда кетпей жұмыс істеп жүрген адал азаматтар жеткілікті. Сондықтан да бірнешеудің тигізген кесірі үшін кесірінен болып қалғандарына топырақ шашып тастауға тағы болмайды. Екіншіден ол адамдардың жұмысын жеңілдету үшін жаңағы бюрократизмді аятып, екінші мына қағазбастылық деген сөз. Қағазбастылық күніне бәлен хаттар келеді. Оларға жауап беру керек деген сияқты. Оны бірнеше рет президент қаншама тапсырма берсе де нақты ол мәселе орындалған жоқ. Екіншіден біз жаңа Қазақстан құрып жатырмыз дейміз. Осы жаңа Қазақстанда біз жаңа мемлекеттің бір құрылымымен шығуымыз керек. Бізде бір ешкімге ұқсамайтын, енді біз Орта Азиядағы өзіміздің тарихымыз қалыптасқан, өзіміздің менталитетіміз бар халық болғандықтан біздің осы халыққа негізделген бір жоба керек бұл жерде мемлекеттік басқару үлгісінде. Біз енді бір осы қазіргі кеңестік кезеңнен немесе еуропалықтан үлгі аламыз деп айтамыз. Еуропадан алатыны бар шығар, бірақ еуропаның менталитеті, олардың қоғамдық мәдениеті мен санасы бізбен тең емес, бөлек біздікі. Біз енді ғана жан жаққа 70 жыл бойы қоғамдық санадан арылып енді бір жаңа санаға көшейін деп тұрған ортада да тұрған адамдармыз. Сондықтан да бізге бірінші бұл мемлекеттік құрылымды өзгерту керек. Екінші қоғамның мәдениеті, қоғамдық санасын жаңғыртумен жұмыс жасау керек. Бұл жерде жаңа өздеріңіз сияқты руханият саласында қызмет істеп жүрген адамдардың нағыз енді осы уақытта жұмыс істейтін кезі. Жаңағы мына біздің қазіргі TikTok-пен тәрбиеленіп келе жатқан, интернетпен тәрбиеленіп келе жатқан жастарымыздың санасын өзгерту керек. Олардың өмірге деген көзқарасын өзгерту керек. Жаңағы бізде ең кенже халық болған ғылым саласын дамыту керек. Ғылымсыз ары қарай өмір жоқ. Бізде ғылымға миллиардтап қаражат бөлу керек. Және де жас қан ретінде сырттағы қазақтарымызды әкелу керек. Олардың ішінде көптеген ғалымдар, жаңағы тек қана Қаржаубай Сартқожаұлы ағамыздың өзі осы Қазақстанға келген 30 жылдың ішінде қазақтың тарихына қаншама өзгерістер қан жүгіртіп өзгеріс енгізіп берді. Қаншама тың деректер тапты. Мына қазіргі бетке ұстар азаматтарымыз Дәулеткерей Кәпұлы, Бауыржан Қарағыз дейміз, тағы да басқа белгілі Майра Мұхамедқызы, әр қайсысы өз саласында жаңа бір серпін әкелді. Сондықтан да осы сұраққа ораламыз. Иә. Міндетті түрде. Жаңағы расында да қарап отырсаңыз, біз Қазақстанның 17 миллион халқы деген Шанхайдың бір шаһар бүкілігіне халық. Стамбулдың ғана халқы. Ал бірақ соған пәленбай сандаған департаменттің сандағы мен де түсінбеймін. Сонда дейді, тек қана мына Стамбулдың мері, қаласының мері, басқасын айтпағанда әрбір жұмада оқылатын және жұма намазының алдында уағыз жазылды, сол уағыздың тақырыбына дейін біледі дейді. Бізде шарада сүсініп қабынған қалың шенеунік. Осы қысқарту керек болса, соларды қысқарту керек қой деп ойлаймын. Екіншіден, мен мына бір нәрсені түсінбеймін. Өмірде ең үлкен мамандық менше ұстаз ғана. Ұстаздан артық мамандық жоқ қой деп ойлаймын. Өйткені олар ұлт руханиятына мағжанның айтатыны бар ғой. Алты алаштың баласы бас қосқанда төрдегі орын мұғалімдікі деген. Ал мен осы шенеуніктің жекелей пәленше кеңесшісі, оның жеке көлігі дегендерді ол автобуспен жүрсе күнәһар болып қала ма? Ол мемлекеттің қызметкері емес. Оған неге жекелей машина береді? Шындығында бізде мына қысқарту мәселесіне келгенде нақты осы мәселе келу керек секілді. Екінші мына диктаторлық табиғат дегенді білесіз. Біз мына 30 жыл бойы ашық айтуымыз керек қой деп ойлаймын. Себебі мына біздегі проблеманың бәрі неден Фрейд айтады. Мысалы қараңыз, иә. Біз мысалы Әбілқайырдың үлкен қателігі Ресейге барып Ресейге қазақтарды қосуында ғой, иә, өзіңіз біліп отырсыз. Әбілқайырдың тұсында барып біз Ресейдің дәрігейіне барып кіріп кеттік. Ал енді біз осыны кино арқылы ма, әдебиет арқылы ма, осыны енді
кәдимгідей өте қате болғандығын айтуымыз керек, жас ұрпақтың санасына сіңіруіміз керек қой. Бұндай отарлан жаңағы деканализация жүрмегендіктің кесірінен біз алдық та Еуразиялық одаққа және кірдік. Мысалы айтқанда 1986 жылғы оқиғаға тарихи тұрғыдан, саяси тұрғыдан, рухани тұрғыдан ешқандай сараптама бермегеннің кесірінен 2001 жылы Жаңаөзен оқиғасы қайта қайталанды. Мұның барлығы неліктен? Жаңаөзеннің барлығына тарихи шешім берілмегендіктен қайтадан қайталанып келіп отырады. Фрейдтің айтуы бойынша ол ана ең өзінің жіберген қателіктерінен шоқ басқандай қашу керек, қорқу керек, сескену керек. Ал бізде бәрібір кете береді. Ал осы секілді не ғой? Сонда мына енді бұның айтып отырғаным және сөзіңіз маған ұнап отыр. Ана француздардың Ренгельмен эффектісі деген бір ұғым бар. Сонда Ренгельмен эффектісі деп отырғаныңыздың өзі мына әңгіме былай екен. Ренгельмен деген сөз кезінде мына коллективтендірудің кезінде ойбай ұжымдассақ жаңағы барлығымыз бірігетін болатын болсақ жаңа біз бір кісіге алмайтын асу жоқ баспайтын алмайтын күшіміз жоқ деген секілді бір ұғымдарды көтерді ғой. Сонда шынында Ренгельменнің эффектісі бойынша мына адам бір адам мысалы өзінің дене салмағына байланысты 70 килограммдық затты 70 килограмм болса соны көтереді екен. Ал егер ол 2-ге 3-ке 4-ке 5-ке бөлінген кезде ана адам мүлде жаңағы бүйтіп қолын ғана тигізіп тұрады екен да ұжым бірігіп кеткен жерде адам өзінің күшін салмайды екен. Сонда бізде мында қаншама шенеуніктердің пайда болуы жауапкершілікті алмау ғой. Ана лақтырады, мына лақтырады. Сонымен ана жеке жауапкершіліктен қашу. Енді оңаша неден жеңіл немене бірдеңе деген қазақ сөз ғой. Отауым артық деуші ме? Өгізден бірдеңе артық деген секілді. Осы ұғымдардың бәрінде шынымен бір қайтадан бір қарау керек секілді, бір жеке линеге түсіру керек секілді арасында. Енді жаңа көші-қон мәселесін өзіңіз ұшығын шығардыңыз. Мына өзіңіз білесіз. Арғы замандағы ілкідегі тарихтарға біз бармағанның өзінде мынау 1962 жыл мен тәуелсіздіктің 90 жылдардың басында екі көш бар. Өзіңіз білесіз. 62 жылғы көш, бұл енді Қытайдан келген қазақтың көші, екіншісі 90 жылдардағы алғаш Моңғолия бастап келген көш. Шыны керек бұған да әлі күнге дейін алды 60 жылға, арты 30 жыл болған көшке де ғылыми сараптама берілген жоқ. Себебі мысалы 1962 жылы келген көш бүгін олардың ұрпағы қаншалық деңгейде жайылды. Мемлекеттік мына рухани атмосферада олардың қаншалық үлес салмағы жүр. Мысалы Қабдештің керемет қоңыр тілі келді. Уәли Бекенов секілді ұлы күйшінің сазы келді. Мен 60 жылдарда көшті айтып отырмын. Жәркеннің керемет сағынышы мен жайыры келді. Тура осы секілді 90 жылдардың басында 11800 қателеспесем 90-91 жылы тура Ұланбатырдың маңында орналасқан қазақ көшіп келді. Бүгін сол қазақ кім бұл феноменалды түрде бұған жауап берсек, бұл кім? Сол көштің алғашқы дегенде келген адамның бірі өзіңізсіз. Солай ғой. Сонда неше жас дедіңіз? 13-14 жаста. Баяндап беріңізші, қалай болды? Қалай келдіңіздер? Қалай қарсы алды? Біз енді ол кездерде бала болдық. Әкеміз Саратовский военно-химическое училище дейді, соны бітірген әскери маман еді. Зейнеткерлікке шыққаннан кейін сол 90 жылдардың ортасына кезінде Қазақстан туралы әңгімелер көбейіп кетті халық арасында. Біз бала болғандықтан біздің көз алдымызда енді өз арамыздағы әңгімемізде Қазақстан деген бір ерекше дамыған Америка текті, Сингапур сияқты мемлекет сияқты елестеттік. Сөйтіп ойладыңыздар? Иә, солай ойладық біз. Сосын әкеміз ұсыныс білдіріп, осы елдің бәрі Қазақстан көшейін деп жатыр екен. Былай айтқанда енді елде ешқандай соғыс болып жатқан жоқ. Барлығы өз орнында, тіршіліктері бар, мамыражай отырған халықтың бір-бірден жаңағы дүркіреп көше бастауы ойда жоқ та, көп адамдарға түрткі болып кетті бірінен кейін бірі. Сол кезде әкеміз бізден сұрады, балалар Қазақстан көшсе қайтеді. Біз алдында жаңа көз алдымызға Сингапурды елестетіп алған адамдарымыз әрине әкемізге кетектің астын алдық. Бірақ әкеміз айтты, мен Қазақстанды жақсы білем, қазір тәуелсіздігін алып жатыр, оларда есін жия алмай жатқан уақытта барып қаңғып қалмаймыз ба деген сұрақ болды. Біз оған жоқ дедік, іштен қаңғымаймыз, барамыз да керемет бір мемлекетке барамыз деген оймен
Энди эч ондо өз оголдарын өздөрүңөр деп чынында келип солай деп айтты. Сонун биз көчүп келдик. Биз 91 жылы сәүр айында Улан-Батыр қаласынан эң алгачкы көчүү ретинде чыктык. Бизде телевидение, парламенттин депутаттары бар, бир күн шоктор, оркестр чыгарып салды бизди. Жана биздин көчүмүздөн бирге үлкөн-үлкөн кызметтеги, аскерий кызмет, инженерлик саладагы, билим саласындагы кызметкерлер келди осында. Эң алгач келип түшкөн кездеги биздин көз алдымызда Сингапур булбулдай түштү. Жаңагы өзүм көрүп жүргөн көчөлөр, бул эми Монголияда 16-шы расмий эмес мамлекет болгондуктан мындагы салынган 5 этаж үйлөр ондо да бар экен. Жаңагы биздеги аспан чолугунда эч кандай бизге көз алдымызда Сингапур элестемей калды энди. Демек деге менен келгенден кийин эл ичине араласа баштадык, эңбек иштедик. Bir sol gözün siyasi köz karası oldu, koy bakasın dedi. Bari malşı gördü. Mongolia dese soğu. Evet, Mongolia dese bari koy bakı gördü. Sol gözde kanışlama mıhtı mıhtı okuğan, tokuğan azamattarın bari koy bakı gördü. Barın dedi. Her sakızdan ağıldırı bölüp istat. Sol gözde amal yok ömrümüzde biz Ulan-Batır kalasında attın gözün andasında kanikulla olga barında görüyordum biz. Koydu, sonra boldu. Sol atka minin götüre gel. Мен өз басым Талдықорғанға көшіп келген жылы ешекке міндім мысалы. Ең алғаш келген жер Талдықорған екен. Талдықорған облысының Қоғал ауданы деген жерге көшіп келгенбіз. Мен сол қоям бұл. Иә, ыстық жер. Ол жақтың ауа райы бізге келмейді. Қатты ыстыққа шыдай алмағандықтан біз мына солтүстік Қостанайға қарай көштік. Қостанайға орыстардың ортасына түсіп қалдық. Ол жерде біз тіл білмейміз. Яғни орысша білуге енді Донецктен аса алмадық. Кейін енді қазақ мектебі сол кездегі көштің осы Қазақстан ішіндегі көштің мына біздің сол кезде оралман аталып жүрдік мысалы көп балаларына мектеп іздеумен әлек болып кетті. Мен есімде әкем жаңағы мен үшін қазақ мектебін іздеп Көкшетауға дейін көшіп келіп жаңағы мәдениет деген ауылда қазақ ауыл бар екен осында қазақ мектебі бар екен деп соған берді. Міне содан бастап біз малда бақтық ел қатарып жұмыс істедік ешкімнен асып кеткен ештеңеміз жоқ. Бар тапқан таянғанымызбен сол кездің 90 жылдарының адамдары қалай күн көрді біз тура сондай күн көрдік. Ол жақтан жетіп тұрған әкелген түгіміз де жоқ. Міне сонымен аяғымызға тұрып қалыптастық. Біреуден ілгері, біреуден кейін өмір сүрдік. Бірақ біз біріншіден білім алдық ол жақтан. Ол жақта оқыдық, тоқыдық, жаңағы халықпен араластық, міне еңбек істедік. Сол 90 жылдар келген қазақтарды мен өз басым нағыз патриот деп атай аламын. Себебі ол кезде мына квота деген болған емес. Қандай да бір өз күшімен келді ғой. Көмек, өз көмегімізбен есімде біздің отбасымызға бір 100 рубль берген болды, басқа көмек жоқ. Міне осы бұл күш біріншіден қазаққа үлкен жаңа бір серпін, жаңа бір толқын әкелді. Қазір сол 91 жылдар, 90 жылдар келген жастардың алды, міне мен 44-ке келдім. Мысалы сол жылдар туғандарыңыздың өзіміне 30-ға жақындап қалдым мысалы. Қаншама білім саласында, денсаулық саласында, ғылым саласы, журналистика, өнер саласында мемлекеттік қызметте толып жүр. Бәрі әр салада жұмыс істеп жатыр. Еңбек істеп өзінің осы тәуелсіздікке өз үлесін қосып жатыр. Қосып та келе жатыр. Халықаралық деңгейде аттарын шығып жатқан мықты-мықты мысалы анау Дөрбетхан сияқты ғалым жігіттеріміз бар. Халықаралық деңгейде ғылыми еңбектермен танылып жатқан жастарымыз бар. Енді ол жастар тез бейімделіп кеттік біз әсіресе. Сонымен өзіміздің осы мемлекетке үлесін қосып кетті. Бұл жаңағы 60-шы жылдар өзіңіз айтып отырған Қытай қазақтарының көшіп келуі. Енді олардың арасында мысалы Мұхтар Құлмұхаммед ағаларымыз айтуға болады. Көптеген Қабдеш Жұмаділді айттыңыз мысалы сол ағаларымыз қазақ руханиятында қаншама үлкен еңбек қалдырса, қазіргі келген жастарды қазақ руханияты, оқыран руханиятына үлкен үлес қосып жатыр. Енді алдағы уақытта қосады. Яғни осы 90 жылдар көшіп келген кенде туған балалар, олар қазір Монғолияның мысалы сол кездің көшінің не екенін де білмейді. Осы жақтың азаматы болып қалыптасты, өсті. Енді жасыратын ештеңе жоқ. Құда құдандалы болдық, қыз берді, қыз алысып, біз қанарласып, сіңісіп кеттік. Сондықтан да бұл енді біздің ата жұртымыз, тарихи отанымыз. Менің өз әкешем осы Ақмола облысының Аршалы деген жерінде қайтыс жерленді. Қазақта мақал бар, әкеңнің басы қалған жер бар. Әкемнің басы қалған жер, ертең менің де басым қалады, менің ұрпағым да басы осы жерде қалады. Сондықтан біз тек қана жаңа Қазақстанды, жаңа мемлекетті құруда
өзіміздің бар үлесімізді, қолдан келген үлесімізді қосып, ары қарай өмір сүреміз. Бұл мемлекет енді біздің бүкіл болашақ тағдырымыз, біздің ұрпағымыздың тағдырына айналған ел болып есептеледі. Қазақстаннан басқа таңдауымыз жоқ дейсіз ғой. Былай айтқанда, иә. Мен өз басым жолдасым. Мен сонда бір нәрсеге асық қайран қалам. Мысалы, сол 90 жылдардағы көш, алғашқы келген көш 11.800 адам, негізінде жақсы қызметтері бар. Қаланың Байынөлгейдің қазағы емес қой, алғашқы көшкен қазақ. Енді біз қазір рұқсатты қазақтың ең қатты қоныстанып отырған жері Байынөлгей мен Қобда дейтін болсақ, ол жерде көштің сеңі бірінші болған жоқ. Ең бірінші көш сол қала маңындағы қазақтардан болды. Олардың тіршіліктері жақсы еді. Сонда мен бір нәрсені қайран қалатыным, енді жаңа өзіңіз де айтып отырсыз ғой, бір 16 республика бір тізімінде жүрді. Ақпарат белгілі мөлшерде бақыланып отыр, цензурадағы ақпарат. Сол қазақтың соншалықты деңгейде жаңағы бәрін тәрк етіп, енді жаңа әкелеріңіз біліп отырған шығар, енді бұл кеңес одағындағы бір кеңестің құрамындағы ел екендігін. Сонда сіздердің бірінші бір маңғол болып кетулеріңізден қорықты ма? Осы үлкен кісілердің нендей тәуекелге баруы әлі күнге дейін түсініксіз? Біріншіден біздің тілімізді ұмытып қалудан қорықтым. Мен өз басым балабақшада маңғолдармен бірге оқыдым, мектепте оқыдым. Шынын айтқан кезде мен қазақша отыр тұр жат барып келдім басқа көп түсінбейдім. Таза маңғол тілінде сөйлеп кеттік. Бұл ең бірінші фактор болды. Біздің балаларымыз, ұрпағымыз маңғол болып қалмасын, өзіміздің қазақ еліне жетіп алайық. Бұл бір. Екінші, сонау ерте заманнан келе жатқан үлкен аталарымыздың осы Қазақстан туралы әңгімесі тұр. Осы аралықта мысалы біздің аталарымыз шіркін сонда Қазақстанның бәлен деген жерінде осындай жерінде тұрып едік кезін ата бабамыз мекен еткен екен, соған жетсек деген бір арман қиял әңгімелері болды. Оны біз бала кезімізде естіп те жүрдік. Себебі мына Қытай менің шапқыншылығы кездерінде мысалы қаншама зардап шегіп қиналған, ол қазақ жай көшкен жоқ қой, қаншама соның Тақламақан шөлінен Гималайды асып Түркияға дейін барған Еліс хан бастағандар, бұл үлкен тарихи заман қиян кескі ұрыстардан қанның ішінен өтіп отырып аман есен қалған, мына жақта Қытайда қаншама қиналып жүріп моңғолдың жеріне өтіп 40-шы жылы жаңағы Байынөлгей аймағын құрып беріп қаншама енді былай айтқанда моңғолдың үкіметіне де халқына да рахмет айту керек. Қазақты ерекше бір еркелетіп ұстаған бірақ дүниежүзінде мемлекет болса осылар. Қазақ мектебін ашқызып қойды, қазақ драма театры бар, радиосы бар, газеті бар, не істейміз өз еркін. Осындай әлі де сол деңгейде мысалы ұстап отыр. Тіпті Қазақстанды көшеміз деген кезде моңғол үкіметі қарсы болған жоқ. Жақсы өз отандарыңызға барыңыздар деп шығарып салды құрметпен. Біздің көрші моңғолдарымыз, көршілеріміз келіп жылағандар болды. Не үшін кеттіңдер сендер? Біз сендерге бірдеңе істедік пе? Сендерді ренжіттік пе? Сол кезде біз оларға жауап таба алмадық. Енді біздің әкелеріміз. Сондықтан мен ойлаймын, негізгісі сол біздің болашақта түп тамырымыздың осы ата мекенде қалыптасып, анау жаңа Қытайдағы көрген зорлықтар, басқа мемлекеттер қиындықтарды басынан өткізбекші екен деген ұрпағым заман қалса екен деген оймен көшіп келді деп ойлаймын негізгісі. Рас, рас. Асеке, енді шындығында да бір өте тарихи сәт қой. Мынау қазірде бәрібір де ол түгел қазақ қопарылып келген жоқ, біліп отырсыз. Қазір мынау шығыс Түркістандағы жүріп жатқан Қытай мемлекетінің геноцид. Бұрын оралман дейтін болсақ, енді кейін қандас атауын өзгертілді ғой, сол оралман десе, ол оралман ұғымымен бірге жаңа сырмақ деп алатын адам, немесе қазақша сөйлейтін, немесе домбыра шерте алатын адам деген секілді, ол қазақылықтың бір синонимі болатын. Ендігі келетін қазақ оралманда ондай ассоциация емес, шынжаңдық адам, яғни антропологиялық бір бейіт пішінде ғана, енді егер Қытайдың қазіргі ассимиляциясы осы жақты қарқынмен жүре беретін болса, тек антропологиялық тұрпаты ғана қазақ, бірақ ішкі мазмұны Қытай келу ықтималдығы бар ғой, енді өте қорқынышты жағдай. Расында да бұл жаңа деді, мен сол сөзімнен пікірімнен танбаймын, бұл 60-шы жылдарда көш пен осы 30-шы жылдарда 30 жыл болған тәуелсіздіктің басындағы көшке де сараптама беріледі. Бұл әлеуметтану ғылымының негізгі тақырыбын айналады ғой деп ойлаймын. Менің түсінігімде, жекелей өзімнің түсінігімде, бұл оралман деген сөз ол қазақтың кешегі шашылып кеткен құты мен ырысы, жаңа көзқарасы, жаңа қаны, жаңа күші деп есептеймін. Өзіңіз де сол жаңа мемлекет сол жақта туып
мына жакка кеп атчалын тартып мүмкүн азамат болуп отсуз, жана да өзүңүз айтып отсуз. Казакстандан башка энди менин эч кандай мазмунду да башка мемлекетим жок деп. Бәрибиздик те сол кеме дегенин жаны бир. Мына келип эркин пикир билдирип бир өтө коңуркай шынайы әңгіме болды ғой деп есептеймін. Әлі де осы жерден табыласыз, келесіз, пікіріңізді ортаңызға саласыз ғой деп ойлаймын. Еркін пікір білдірген көңіліңізге тағы да алғысымды айтамын. Құрметті көрермен қауым, осы мен сұхбатымыз тәмам. Келесі кездескенше тек есетік болсын. Рахмет, асеке.